Эфирде Республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы жолдоштор. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз. Сөз канатсыз ушар деп аталган биздин радио берүүбүздө. Ятлауды тыңла. Күз Келдихан Кумратова. Тап язлыктай ямгырларын күз төктү, тап кусулардай япраклар уштулар, олар ятып түскөн жерде калдылар, тек калдырып күздү кусулар уштулар. Ушту, ушту, кусулар ушту завкында. Соңғы кере күзге айтып ерларын, кетті, кетті, яслық кетті, құслардай. Күз білдірді ақ өзінің мұңлығын, тағы да бек япрақлар құйылды, тағы да бек ердің жүзін сарғайтып, тек құсларға күз мұңлығы дейл қайыр, күзге болса ерлар тұры шалынып. Ноғай өтпек Муталип Кумуков. Бір хабар мен айтайым, сыдыраға да язайым, айлақ тәтлі заманға, бала шаққа қайтайым. Көп еллар артта атайым, қалай оны мұтайым, тастан пеш ол қалаған, бик ұжақ ол құрған. Қой қотанға кіргізген, тезек кесіп үйреткен, тізіп дүрткіл тезекті ел күнінде кептірген. Абай болған айлы қас, Аллах оны мұттырмас, пешке тізіп тезекті, яғып салған сернікті. Ұннан әзір апары, май яғылған табаға, ноғай өтпек пісейік, тамақ тезден түсейік. Қысқыш ыслап қолына, тұтқыш байлап алдына, пеш ішіне табады, ұста абай салады. Пештің бетін ябады, балшық сары яғады, тезек ялын береді, ноғай өтпек піседі. Икона ел ейіліп, спыраға ол ұлтырып, май тортасы асылған, ноғай шайы құйылған. Пештен шыққан өтпегі, үсті болған күйігі, үші тұрған мамықтай, үйкінлігі қабақтай. Ай, иісі өтпектің есімнен еш кетпейді, дамлы ноғай өтпекке еш басқа ас етпейді. Yaratımız bizlere
Әскербей Сөйінович Кереев 1938 жылдың 17 февралінде Қарашай Шеркеш Республикасының Карачайс қаласында туған. Ол Качубей районының Қарамырзай ауылының 7 еллық мектебін Черкесін педучилищін құтылған. Тәжікистанда, Дагестанда оқытушы болып істеген 3 елға юық заманды әскерде ерлік борышын толтырған. 50 yıldың бойында Ноғай әдәбиятының әм журналистикасының майданда белсенді қылық еткен. Соның санында 40 yıl Ноғай дауысы газетасының редакциясында әдәбиет құлықшысы, жауапты секретарь, редакторының орынбасары, бас редактор директорының борышларын толтырушы болып әрекетлеген. Сол заманның бойында 20-ға жуық шайырдың ентіқларды, әм кітапларды, Баленше хабарларды, әм теренің мәне болған очерклерді баспадан шығарған. Ол үш түрлі юнелисте де шынты белсенлікті көрсетіп білген. Әскербек Кереевтің күш салуыма Ноғай балалар поэзиясы аяқ үстінде мінезлені мінген, ем етімісілі үрлінген. Баленше ятлаулар ентіқлардың, ем хабарлар кітаплардың авторы болады. Ноғай әдәбиятында бірінші болып ятлау кепте балалар үшін ертеңгілерді жазып бастаған. Әскербек Сүйіновичтің шығарған Күпелік, Телеграмма, Көгершін, Шеліншек, Тұлпар, Карина, Поезд, Абайдың ертеңгілері, Бесік ері деген кітапларын балалар да, яс әдемлер де, иконлер де сүйіп оқыдылар. Былтыр Алтын сандық деп аталып яңы кітабын шығарған. Онда көп еллардың бойында язған шығармалары кіргендер. Ұлы Ноғай шайыры өз кітапларына көп түрлі милләтлердің де белгілі шайырлардың да ем жазушылардың да язған затларын кіріскен. Көп еллік намыслы ем етімісілі құлығы әдәбиет ем журналистика тармақларында көрнекілі табынышылар үшін Россиядың жазушылар ем журналистлер союзларының ағзасы Әскербек Кереев іс ветераны деген медаль Россия прессасына 300 yıl деген эстелік белгілі, сый ордені Россия Федерациясының маданиятының сыйлы құлықшысы, Қарашай Шеркеш Республикасының халқ шайыры деген өрметлі атлар берілгендер. Халқы үшін яңы ауырған, тынышсыз жүректі шайыр Әскербек Кереев 2002 жылда балалар үшін Мәметекей деп атап, сосы әдәбиет суретлер журналын да ашқан. Ол сөзсіз де тек балаларға туылды, Саулай Ноғай мілетіміздің маданиятына икон сауға еткен. Әскербек Сүйініштің қасымызда йоқлығы бүгін айлақта бек сезіледі. Оның маслағатлары мен емкенеслері мен Ноғайдың көп яш журналистлері журналистикада өз орынларын тапқандар. Ұзын сөзінің қысқасы, Әскербек Кереев еткен авал істері мен өзі-өзіне ярық естелікті қалдырған. Біз Әскербек Сүйінович Кереевті бір күнге де мұтпаймыз, ем мұтпаяқпыз. Оның ақында ярық естелік біздің есімізде, ем жүректерімізде өмірге қалайық. Ятқан жеріңіз енетлі болсын, Әскербек Сүйінович. Деп жазады балалар үшін Мәметеке республикалық бюджетлік әдәбиет суретлер журналының бас редактор директорының борышларын толтыру үшін Асан Найманов. Бәлі юлдаслар сүрі тыңлаңыз Мағамет Әлихановтың бір ятлауын. Халқыма, яшауымыз бүгін кеште сөнер деп, құтырмаяқ бір күнлерде құйынлай, айтқан сөзден абырайым өлер деп, ақырмаяқ оран бойда құлынлай. Алысымыз бұрын тыныш халқ болған, өз алдында өз кәрімен яшаған,
көңілі мен дүнияға даңқ болған, көңілсіздің көзін түртіп ашаған. Бойсынмасылық сүйген біздің ноғайлар, Россияда кезіп келген кемелей, көк теңіздер, биік таулар тоғайлар, өттегеніміз өкінішлі үндемей. Тегершіклі арбаларда олқырып, кеше күндіз ер шығарған атайлар, юлдызлар маңсыдыралар толқырып, күн сәулемен елден түзген аңларын. Сор йыллардың басы барды, ызы йоқ, ертеңілер еріктірмес еш кімді, сөзге өткір тақпақларға айлақ тоқ, соқлантамыз біз тыңлаған әдемді. Құлық сүйер қоллар барды көплеген, қиынымын туған қырын түрлентіп, яс яуқа бар аталарын еплеген, еткен іспен елін шебер өрлентіп. Тамаша, ол зат тура солайды, біз білмейміз өзімізді бірерді. Көтерейік ауылдасылар ноғайды, бұрынғындай алға барған өмірде. Лашын құс, игі құс, қанаты қысқа болса не болдай? Қатар ұзып ол айван, астың түріп алған соң, қарқырасы күшке болса не болдай, не болдау? Қатар ұзып ол айван, тұтың түріп алған соң, атадан туған ер егіт, ярлы болса не болдай?
Бәлі ұлыслар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.